Sazma. Buna menin шығарған суым. Döneki. Şöyle osunday su var. 5 litre suға. Osunday 2 штук қызылша. Sosun var mынандай имбир. Осындай кусок имбир. Sodan keyin bir dev limon. Sodan bir қосуыз мята. 5 litr суға. Үйдің суына болмайды, хлор қосылған суға. Ләж болса піспек су. Піспек құдықтың суы. Осыны араластырып қоясын. Майдалап турайсың. Блендерден өткізудің қажеті жоқ. Апатқа қарай турайсың. Мына ішіне қалай сияды, солай бөлшектеп саласың үшеуін. Сөйтіп готовый дәрі мынау. Натуральный, Құдайдың берген жәндегі табиғи өнім дей ма, не дейді сондай. Любой ауруына ішуге болады мынау. Жәндегі сахары жоқтарға бір қасық мед салуға да болады. Бұлайынша мен сахарым бар, оны қоспаймын. Осыны ішемін, қазір 25 күндей болды ішкеніме. 4 килодай тастадым. Жүрегімде тромбы бар тұғым. Істен қоямын, операция жасаймыз деген докторлар сөздері боқ сөз болып шықты. Пентігіп жүремай қалатын тұғым. Қазір жақсы. Осыны күніге азанда, таң ата. Өзім сағат 3-3:30 намазға тұрарда ішіп алам осыны. Сөйтіп 1 сағат жатасың. 1 сағаттан кейін тамағыңды ішесің. Бірақ мезгіл. 300-200 грамм ішсеңіздер жетеді. Жылығып ішесіздер. Бұлайын істегеннен кейін холодильник сап қоясыздар. Термоске ыстық су алып, кейін ана 300 граммға сәл жылытып, жылыдай ішу керек та бұны. Жақсылап үйреніп алған кейін шөлдеген уақытта іше бер күндіз. Азырдан. Өте керемет. Менің ойымша бұл қанның бәрін тазартып, жұмысты атқарады. Yani tромбты ашады, асқазан ауырады, өт толып кеткен болса, бәрін кетіреді деген мен көзім жетті. Маған ана подробныйға кір, лайк, бас деген керегі жоқ. Мына халқымыздың денсаулығы үшін мен айтып отырмын. Тегін нәрсе. Мен ана сабақ өтсем, базар өтсем деген астегі ана мына жоқ. Басымнан өткеннен кейін айтып отырмын. Көп адамдарға айттым. Ішетіндер ішіп рахметін айтып отыр. Маған керек емес, подробный, лайк бас, ана мына. Осында көмек беретін адамдар болса, не бір тиктокқа шығып жатыр ғой. Ойбай, мен подробный көріп ана. Сенің келеді да. Міне осыны ішіңіздер міне. Әдемі табиғи өнім ғой енді. Дәрі де емес. Дәрін бәрін қойдым ішуде. Қазір тек қана сахарыма азанғы уақытта бір-ақ марта диабетон ішем. Болды. Жағдайым жақсы. Аяғың үйіп қалғаны болсын, жүрегің жәнде шан-шу болсын, өтің болсын, асқазан бәріне жақсы мынау. Осы рецепті істеңіздер де іше беріңіздер. Мен қазір тиктокқа жіберем. Мені етірме. Доғдырлар өлтіп тастамаса болды деп қорқпаймын мен, айта берем. Осыны ішіп көріңіздер. Ана адам көбісі подробный не дейді тағы. Лайк бас дейді, далбаса оның бәрі. Міне мен таза өнім. Осыны ішіңіздер көресіздер соң. Рахметін айтасыздар бір-біріңізге. Давай, денсаулық болсын, амандықтар болғай, аман болыңдар.